Assalamu alaikum, hürmetli studentler. Bugün moleküler biyoloji pəni boyunca genetikalık kod, onun tikarga kasiyetleri temasını ötemiz. Rejede berilgen tömendegi suraular, genetikalık kod, onun tikarga kasiyetleri ham genetikalık kodun aşılığı körüp şıqanız. Genetikalık kod, bu Fransız sözünün kod, şifr, yamasa kısqartu degende bildiredi. Genetikalık kod bu birden bir malumatı şartlı belgiler jardeminde kursetu, yamasa kodlau, kod deyip ataladı. Barlık kodon 3 nukleotitten, yamasa tripletten ibarat. İnformasiya belgili nukleotitten baslanadı. Bir kıylı aminokislotalardı kursetuşi tripletler bir-birine kusaydı. Soluqtan da barlık tırı organizmlerden kodları көбінесе ұлыма, ямаса бір қилы болады. Триплетлер 64 хар қилы кодонларды пайда етеді. Бұл 20 аминокислотаны көрсету үшін жетерлі болады. 1961 жылы Англия әлімпазы Фрэнсис Крик генетик код машқаласы бойынша математик анализ жүргізіп, код хақиқатында да триплетлі қасиетке ие деген жұмаққа келіп, ол генетикалық код сөздігін түзеді. Белок молекуласындағы әрбір аминокислотаны көрсетуші код триплетлі болып, ол Криктің көрсетуі бойынша кодон деп аталады. Мына слайдта қысқаша белок синтезінің формуласы берілген. Осы формуладан көріп тұрғанымыздай, бұл ДНК нуклеотид ізбе ізлігі информацион РНК нуклеотид ізбе ізлігін кодлайды. Хәм өз кезегінде аминокислотаның белогы, ямасы полипептидінің ізбе ізлігін де кодлап тұрады. Енді генетикалық кодтың тикарғы қасиетлеріне тоқтап өтеміз. Тикарынан генетикалық код төмендегі қасиетлерге ие: универсалдық, триплетлік, жабық емес халы, үзіліксіздік жағдайы, бір қилылығы һәм дегенеративтік қасиетлеріне ие болады. Енді универсал қасиетіне келетін болсақ, бұл генетикалық кодтың барлық тірі организмдер үшін бірдей екенін аңғартады. Мысалы, вируслар, прокариот, бұл бактериялар, сондай-ақ барлық эукариотлар үшін бірдей болады. Триплетлік бұл әр бір аминокислота 3 нуклеотидпенен кодланады. Мына суретте информацион РНК-ның шынжыры көрсетілген. Әр бір әріп 3 нуклеотидтен ибарат болып, бұл триплетті құрайды. Мына слайдта генетикалық кодтың информацион РНК-ның кестесі берілген. Бұл жерде аминокислоталар кесте орайында, ал қапталарында олардың кодлары, бірінші нуклеотид, екінші нуклеотид, үшінші нуклеотидлер болып жайласқан. Бұл кестеден көріп тұрғанымыздай, нуклеотидлер орнына тикарлар деп жазылған. Себебі бұл жерде нуклеотид құрамына кіруші азот тикарлары есапқа алынған. Хәм аденин, цитозин, гуанин, урацил бұл нуклеотидлердің атамасы емес. Бұл жерде азот тикарлары нәзерде тұтылған. Өздеріңіз білесіз, нуклеотидлер бір-бірінен азот тикарлары менен айырылады. Аденин гиамасы аминокислотта бұл жердегі бағанада жайласқан. Урацил да осы квадратта жайласқан. Хам үшінші гуанин бұл жерде метионин аминокислотасының бар екенін білдіреді. Кестеге диққатпенен қарасақ, бұл жерде 3 кодон аминокислотаға ие емес. Бұл стоп кодонлар. Себебі осы жерде белок синтезі тамамланады. Енді генетикалық кодтың жабық емес халдағы жағдайында бір нуклеотид бірден екі триплетке өте алмайды. Себебі бір триплет
Мысалы, урацил, гуанин, цитозин болса, екіншісі цитозин, аденин, урацил триплетлері бола алмайды. Үшінші қасиеті бұл үзіліксіздік жағдайында информация есепланады, һәм триплетлер арасында қосымша нуклеотидтер пайда болмайды. Бірақ бұндай жағдайлар ұшыраса бермейді. Себебі барлық триплетлер ізбе із жайласып барады. Бір қилылық жағдайында бір кодон тек бір ғана аминокислотаны кодлай алады. Мына кестеде барлық мүмкін болған кодолар қатынасып тұр. Бұл жерде бір, ямаса бірнеше аминокислотаның кодлаушы кодоларының өзі жоқ. Себебі бір аминокислотаның жанында басқа екінші, ямаса үшінші аминокислотаның болуының мүмкін еместігін аңғартады. Кейінгі жағдай бұл дегенеративтік. Бұл жерде бір аминокислота бірнеше кодолларменен кодланады. Мысалы, лицин аминокислотасы 6 кодонменен кодланса, метионин һәм трифтофан аминокислоталары бір ғана кодонменен, ал қалған барлық аминокислоталар бір ямаса екден аз болмаған кодолларменен кодланады. Солай етіп, генетикалық код ұсындай айрықша қасиетлерге ие. Енді генетикалық кодтың ашылуына келсек, 1960 жылы Америкалы ілімпаз Маршал Нернберг рибонуклеин кислотасын РНК-ны синтезлеп, оның бірнеше қайталанушы урацил, урацил, урацил триплеттен тұратынын анықлайды. Бұл бірікпені полиуридил кислотасы деп атады, һәм ол матрицалық РНК ретінде пайдаланылды. Кейін ала Нернберг синтетик жолменен полинуклеотидті алды. Ол барлық 64 кодоларға сәйкес келді. Һәм 1964 жылы барлық 20 аминокислота үшін код ашылды. 1968 жылы Маршал Нернберг, Роберт Холли һәм Харгубин Карен менен бірге генетикалық кодтың һәм оның белок синтезіндегі өзепасын анықлағаны үшін физиология һәм медицина тарауы бойынша Нобель сыйлығын алуға мәйәссәр болды. Енді теманы бекемлеу үшін сіздерге экранда көрсетілген қадағалау сұраулары беріледі. Осы сұрауларға жақсы жауаптарыңыз болуы тиіс. Осы менен біздер молекуляр биология пәні бойынша лекция сабақларын жұмақладық. Сіздер үйде қалып берілген материалдарды өзлестіріп, жұмақлаушы қадағалауға таярланып, жақсы көрсеткішлерге ерісін. Молекуляр биология пәні бойынша тест тапсырмасын орлау үшін 1-2-3 паролеменен кіресіздер. Өзлеріңізді һәм жақыларыңызды сақлаңыз.